Анамызға жаңадан қосылған көрермендерге таң шуақты болсын деп тілейміз. Эфирде қайырлы таң, Ақтөбе ақпарат саласы бағдарламасы. Қымбатты көрермен, дәл осы тұста қонақжай студиямызға келіп жайғасқан мейманымыз бар. Ендеше қонағымызбен танысып өтейік. Табиғи ресурстар және табиғатты пайдалану реттеу басқармасы орман шаруашылығы бөлімінің басшысы Таласбаев Еркеұлы мырза келіп отыр. Қош келдіңіз, Еркеұлы мырза. Қош көрдік. Аха, көңіл күйіңіз қалай? Күні кеше өткен кәсіби мерекеңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Мерекелеріңіз құтты болсын. Ең әуелі осыдан бастайықшы. Жалпы орман шаруашылығында осы бөлімде жасайтын қызметкерлердің баршасын құттықтаймыз. Жалпы қазіргі таңда айналысып жатқан жаңалықтарыңызбен, атқарып жатқан қызметтеріңізбен бөлісе кетсеңіз. Рахмет, көш көрдік. Қазан айының 3-ші жексенбісі мемлекеттік кәсіби орман шаруашылық мерекесі болып табылады. Елеп ескеріп жатқандарыңызға рахмет. Осы сәтті пайдалана отырып, барлық орманшыларды және орман қорғаушыларды осы кәсіби мерекесімен құттықтаймын. Жұмыста табыс, дендеріне саулық тілеймін. Әмин. Жалпы атқарылып жатқан жұмыстар бойынша, республика бойынша бекіткен президентіміздің 2 миллиард көлемінде, республика көлемінде орман көшектерін молықтыру мақсатында жолданған жолдауы бойынша қазіргі уақытта Ақтөбе облысына 60 миллион 289 мың түп ағаш 5 жылдық жоспар енгізілді. Жыл сайын 15 миллион түптен жоспарлы егіліп келеді. Ол дегеніміз 6500 гектар жер. 6500 гектар жер, оның көктемгі науқанында 1600 гектар отырғызылды. Көктемгі науқанында, білесіздер өзіңіздер, су тасқаны болды. Осы көктемде сол себепті кейбір орман шаруашылығының тәлімбақтары жағы су өзектерінің айналасында орналасуына байланысты жағы су астында қалды. Сол себепті көктемгі науқанында толық орындай алмадық. Бірақ күзгі науқанда қазіргі уақытта басталып кетті. Барынша 100% орындауға ниеттеніп жатырмыз. Одан бөлек елді мекендерді қаланы көгалдандыру мақсатында біздер жаңағы талдар отырғызып жатырық өзіміздің жаңағы инициативімізбен. Қазіргі уақытта 12 мың түп мемлекеттік мекемелерге және бюджеттік мекемелердің барлығына беріліп, қазіргі уақытта отырғызылып жатыр. Әлі де жаңағы бұл үрдіс жалғасуда, жұмыстар жасалынып жатыр. Орман шаруашылығының қызметі, орман шаруашылығында қызмет ететін азаматтардың негізгі міндеті жаз айларында толассыз болады. Осы тұста өрттің тілсіз жаумен қалай арпалысасыздар, қандай сақтық шаралары жүргізіледі? Әрине, күн ыссыда орман шаруашылығының өртке оранатыны бәрімізге белгілі ғой. Әрине, орынды сұрақ. Бұл енді біз көгалдандырумен бір жағынан орманды сақтаумен айналысамыз. Орманды сақтаумен енді биылғы жыл қарасты деп айтуға болады. Жаңбырлы болды. Осы соңғы 1-2 ай болмаса, осы қазіргі уақытта ондай көп орман өрті тіркелген жоқ. Жаз бойы бір 10 шақты орман өрті тіркелді. Бұл статистика бойынша аз көрсеткіш. Лайым солай болсын, орман өрті болмасын. Бұрынғы жылдары жаңағы шөл уақыттарда жаңбыр жауын шашын болмаған уақыттарда бұл статистика 50-ге дейін, 60-ға дейін ұзап жүрді. Статистика бойынша қазіргі уақытта енді биылғы жауын шашын көктемге не қолайлы болып, егілген көшеттерімізде пайыздық мөлшерлемемен шыққанда тәлімбақтарымызда 90-80% жоғары болды деп айтуға болады. Соның арқасында қазіргі уақытта мына қалаға жаңа айтып отырған елді мекендерді абаттандыруға барынша өзіміздің жаңағы тәлімбақтан шыққан мүмкіншілігімізге қарай енді беріп отырық, көшеттерді беріп отырық. Атаңнан мал қалғанша тал қалсын деп айтып жатады ғой. Енді осы жаңа айттыңыздар, 12 мыңға жуық түп ағаш егілу жоспарда тұр осы күзгі науқанда, иә? 12 мың түп ағаш өзі қазіргі уақытта берілді, уже таратылды, өсірілді. Бюджеттік мекемелерге,
жағы мемлекеттік мекемелердің алды жағы қас келбетін жақсарту мақсатында берілді. Бұл қазіргі уақытта әлі де беріледі. Әлі де бұл жұмыс атқарылып жатыр. 12 мың көшеттің жалпы кейбір енді аудандарға, өңірлерге беріледі ғой, енді ауыл аймақтарға. Осы сәтте олардың нақты отырғызылып жатқандығын қадағалайсыздар ма? Себебі кейбір селқос қарайтын тұлғалар болады енді. Көгалдан шақырата берсін, сол жерде қоймада қалай берсін дейтіндер. А, жоқ, бұл қазіргі уақытта мемлекет тарапынан таза Қазақстан акциясы жүзеге асырылды. Білесіздер өздеріңіз. Соның арқасында қазіргі уақытта бұл талдар егіліп, одан бөлек орман көшеттерінің айналасын тазарту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл бізде экологиялық бөлім бар. Сол бөлімге отчет тапсырып отыр барлық нелер. Аудандар, осы қалалық басқармалар, барлық мекемелер отчет тапсырып, отчетін есебін жинақтап отыр. Еркем Мырза, енді осы салаға келгісі келетін жас өрендер болса, оларға қандай өзіңіздің кеңестеріңізбен бөлісесіз? Осы салаға келетін жас түлектер, олар енді табиғатты жақсартуға келеді ғой, жақсы жұмыс жасауға, олай айтқанда. Қазіргі уақытта бұрынғыдай емес, орман шаруашылық несі, жалақысы өсті. Қазір 250-300 мың теңге алады, бұрын минимальный зарплата 100 мың теңгенің төңірегінде, 150 мың теңгенің төңірегінде алады. Қазіргі уақытта айлық көлемінде, жалақы көлемінде өсті. Сол себепті қазіргі уақытта қызығушылық бар жалпы. Биылғы жылы екі орман шаруашылығы ашылды бізде. Бұл мына Орқаш орман шаруашылығы және Байғайын орман шаруашылығы. Қазір ол жақта тәлімбақтарда жұмыс жасап, өзінің көрсеткішін беріп, әлеуметтік желілерде Instagram, Facebook деген бағдарламаларда, нелерде, желілерде өздерінің жұмыстарын көрсетіп отыр қазіргі уақытта. Енді бұл 2 миллиард ағаштан бөлек жоспарлы жұмыста Байғайын ауданында 30 мың гектар орман егу мақсатында жер алынды. Орқаш орман шаруашылығында 60 мың гектар орман шаруашылығында жер бар өзінің. Бұл сияқты оның ішінде көмкерілгені, орманмен көмкерілгені 10-10 мың гектардың төңірегінде. Ол яғни Орқаш орман шаруашылығында мысалға 45 мың гектар орман алқабы алдағы уақытта отырғызылады деген сөз кезең-кезегімен. Байғайын орман шаруашылығында мысалға 10 мың гектар орманмен көмкерілген аймақ болатын болса, 20 мың гектар орман алқабы кезең-кезегімен отырғызылады деген сөз. Әрбір лесхозда барлық мысалға облысымызда мысалға барлығы 270 мың гектар орман шаруашылығына берілген жер болатын болса, қазіргі уақытта оның бір 65 мың гектар орманмен көмкерілген. Яғни әлі бұл кезең-кезеңмен атқарылатын жұмыстар алдағы уақытта. Еркем Мырза, енді арнайы уақыт бөліп келгеніңізге тағы да рахмет. Кәсіби мерекелеріңіз тағы да құтты болсын. Шын жүректен құттықтаймыз. Сәттілік тілейміз.